Сәлем, қыздар. Менің есімім Мадина, каналыма қош келдіңіздер. Крючокпен тоқудың бірінші сабағында біз воздушные петля и столбик без накида тоқып үйрендік. Енді екінші сабақта полустолбик и столбик с одним накидом тоқып үйренеміз. Ол үшін біздің бірінші сабағымыздағыдай бірінші воздушные петля тереміз. Андай кружочек жасап аламыз, оның арасынан бір петляны шығарып, осы петляға 10 воздушный петля тереміз. Окей. 10 воздушная петля. Енді полустолбик тоқу үшін біз осыдан 2 петля жоғары қарай көтерілеміз. Және де жіпті осылай шалып аламыз. Бірінші, екінші, үшінші петляның жоғарғы жағындағы бөлігінен крючогымызды салып, жіпті шалып шығарып аламыз. 3 петля болады. Осы үшеуінің арасынан біздер бір петля осылай шығаруымыз қажет. Бұл бізде полустолбик деп айтылады. Тағы да жіпті шалып аламыз. Келесі петляның жоғарғы бірінші бөлігіне крючогымызды салып, жіпті шығарып аламыз. Және осыдан бір петля шығарамыз. Екінші воздушный петляны тоқыдық. Тағы да жіпті шалып аламыз. Бір жіпті шығарып аламыз. И үшеуін бірақ тоқимыз. Үшінші. Төртінші. Осылай біз 10 петляның барлығын жоғарғы бөлігіндегі бір бөлігіне ғана крючокты сала отырып, жіпті шығарып, осылай тоқимыз. Тоғыз. Ең соңғы 10-шы петля. Екеңіз. Но бізде полустолбик. Енді жоғарғы екінші рядқа көшу үшін біздер тағы да 2 воздушный петля тереміз. Бұрамыз тоқып атқан өнімізді. Енді екінші қатарда біздер бидайдың сабағы сияқты болып тұрған 2 бөлекті бірден соның арасынан өткіземіз. Біз бірінші қатарда тек жоғарғы жағындағы ғана салып алғанбыз. Енді екінші қатарда біздер мына екі жағына бірдей саламыз. Арасынан жіпті шығарамыз. Осы үшеуінен бірақ тоқып шығарамыз. Тағы да жіпті шалып аламыз. Екінші. Жіпті шығарамыз. Яғни осы үшеуін бірақ тоқимыз. Тағы да осылай жіпті шалып аламыз. Осылай соңына дейін бір әдіспенен тоқылады. Міндетті түрде бірінші сабақты қарамасаңыздар, бірінші сабақтан воздушный петляның қалай терілетінін, қалай тоқуды бастау керектігін менің бірінші сабағымнан көре аласыздар. Осылай тоқыла береді. Әр қатарда санап отырып тоқылған дұрыс. Өйткені бір воздушный петля кем, не бір воздушный петля артық тоқылса, сіздің бұйымыңыз уже дұрыс шықпайды деген сөз. Ол қисайып, не тартылып қалады. Тағы да үшінші қатарға көтерілу үшін тағы да 2 воздушный петля тереміз. Осылай. Осы бір әдіспенен қайталап тоқып қолдарыңызды жаттықтырсаңыздар болады.
мінекей 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 мінекей осылай жоғары қарай кете береді. Енді екінші сабағымыздың екінші бөлігінде столбик с одним накидом тоқып көрсетемін. Ол үшін тағы да воздушный петля теріп аламыз. Кружочек жасаймыз. Сол кружочектің арасынан жіпті шығарып, осылай тартамыз. Енді осыдан біз 10 воздушный петля теріп аламыз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Енді біз 10 воздушный петлядан кейін 3 воздушный петля тағы да тереміз. Жібімізді шалып аламыз. 3 воздушный петля, 1, 2, 3, 4-ші воздушный петляның бірінші бөлігіне, жоғарғы жағындағы бөлігінен жіпті шығарып аламыз. Енді бізде 3 болып тұр мінекей. Енді осының бірінші 2-ін тоқимыз. Осылай 2 қалады. Тағы да жіпті шалып аламыз, тағы да 2-ін тоқимыз. Бұл столбик с одним накидом бізде. Тағы да жіпті шалып аламыз. Келесі бидайдың сабағы сияқты болып тұрған екінші воздушный петлямыздың жоғарғы жағындағысына бір бөлігіне ғана крючокты салып, жіпті іліп алып шығамыз. Мінекей 3 болды. Осының 2-ін бір тоқимыз. Крючогымызда 2 жіп қалды. Енді осының 2-ін тағы тоқимыз. Бұның тоқылу әдісі осылай. Жоғарғы бөлігінен жіпті шалып аламыз. 2-ін бір тоқимыз, тағы да 2-ін бір тоқимыз. Жіпті тағы шалып аламыз. Келесі воздушный петляның жоғарғы бөлігіне кіреміз. Тағы да осылай 2-ін бір тоқимыз, тағы да 2-ін бір тоқимыз. Осылай тоқу әдісі осылай кете береді. Бұдан да осылай 2-3 қатардан тоқып, қолдарыңызды жаттықтырсаңыздар болады. 2-ін бір, 2-ін бір. Жіпті шалып аламыз. Бұның ешқандай қиыншылығы жоқ. Сіз егер бірінші рет тоқып жатсаңыз, мүмкін бастапқы кезде қиын болады. Бірақ қайта-қайта тоқып, қолыңызды жаттықтырсаңыз, үйреніп кетесіз. Осылай тоқи бересіз. Енді екінші қатарға көтерілу үшін тағы да солай 3 воздушный петля. Жіпті шалып аламыз, өнімімізді бұрамыз. Енді келесі бидайдың сабағындай болып тұрған екінші петляның екі жағын бірдей аласыз. Мінекей. Көрдіңіз ғой? Енді осы жақтан жіпті шығарып аласыз. Бірінші 2-ін, тағы екінші 2-ін. Жіпті шалып аламыз. Келесіге тағы да екі жағына бірдей салып, жіпті шалып шығарамыз да, осылай тоқып кете береміз. Соңына дейін. Келесі қатарға көтерілу үшін жаңа көрсеткенімдей 3 воздушный петля. И ары қарай осы әдіспенен тоқи бересіздер. Бұл бізде столбик с одним накидом. Орысша айтқанда. Қазақша енді қалай болатынын тура мағынада аударғанда бір шалма іліп тоқылатын бір таяқша деп айтылады ма? Енді қазақша аудармасын толық білмеймін. Орысша айтқанда столбик с одним накидом. Соңғы ең бірінші теріп алған 3 воздушный петлямыздың екі жағына бірдей кіргіземіз крючогымызды. Осылай тоқи береміз. Тағы да 3 воздушный петля. Өнімімізді бұрамыз, жіпті шалып аламыз.
осылай жоғары қарай тоқыла береді. Осы бір әдіспенен. Маған сұрақтарыңыз болса, қойсаңыздар болады. Мен міндетті түрде жауап беремін. Мынау столбик с одним накидом, мынау полустолбиктің тоқылу жолдары.